Маңғыстауда сайлаушылардың белсенділігі артып келеді. Аймақтық сайлау комиссиясының мәліметіне сүйенсе, қазірге дейін сайлаушылардың 50% өз таңдауын жасады. Бейнеу және Қарағай ауданындағы ауылдарда тұрғындардың 70-75% дауыс беріп үлгерген. Ал облыстағы 14 мыңнан астам сайлаушының 7 мыңға жуығы шоғырланған Түпқараған ауданы Ақшұқыр ауылы әзірге көш соңында. Қызан ауылы 43-8, Жармыш ауылы 36-8, Онды ауылдық округі 34-8, Түпқараған ауданы бойынша Ақшұқыр ауылы. Сонымен жоғарыдағы цифрларға қарап өтетін болсақ, ең төмен көрсеткіш қазір Түпқараған ауданы бойынша Ақшұқыр ауылында 21% болып отыр. Сайлаудың қауіпсіз өту үшін полиция департаментінің барлық жеке құрамы күшейтілген тәртіп бойынша жұмыс жасап жатыр. Қазіргі уақытта облыс бойынша қоғамдық тәртіпті сақтауға 586 полиция қызметкері жұмылдырылды. Түрлі құқық бұзушылықтарға, оның ішінде сайлау өткізу орындарына жедел ден қою үшін қосымша жедел тергеу топтары құрылды. Полиция қызметкерлері бюллетендерді сайлау орындарына жеткізу кезінде ілесіп жүруді қамтамасыз етті. Бюллетендерді әкелгенге дейінгі барлық сайлау учаскелерінің қауіпсіздігінің тұрғысынан тексерулерден өткізілді. Сайлау туралы заңның 39-шы бабына сәйкес полиция қызметкерлерінің сайлау алды өткізу процесінде араласуға, сондай-ақ дауыс беруге, арна үй-жайларда болуға құқы жоқ екенін атап өту қажет. Бұл ретте сайлау учаскелерінің қоғамдық тәртіпті бұзу жолын кесуді комиссия төрағасы шақырған жағдайда ғана жүзеге асырады. Қазіргі уақытта облыста және сайлау учаскелерінде жағдай тұрақты, қоғамдық тәртіпті бұзу фактілері жоқ дейді мамандар. Сондай-ақ саяси науқан санитарлық талаптарға сай өткізіліп жатыр. Айта кетейік, қазір өңірде 14 сайлау учаскесі жұмыс жасап тұр. Онда 14144 сайлаушы тіркелген. 10 ауыл бойынша 25 кандидат сайлау бюллетеніне енгізілді.